Ассалаумағалейкум, қайырлы күн. Бастаймыз. Күндеріңіз сәтті өтсін. Scooby-Doo papa, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum. Қазір қызықтар басталады. Pero que entraba a donde me colocaba pedía el día de descanso. Бізде күнде жең, күнде той, ой, қалта толған тиын басты түрлі ой, бой. Жаным, если ты хоть немного любишь меня, то скажи мне. Жаным, если ты хоть немного дал, но тебе, похоже, это все не нужно. Арманымнан уайым кештім, мендей саған тілемес бақыт ешкім. Шағайға немен келдік? Гепарда, покорила меня, сука, твоя правда. Шуақты жарық күн, құлақта осы үн. Аспабымды алып Енді бір үлкен бір тема қозғайын. Дайын тұр. Қазір жудыруға барам. Опа, оп, оп, оп. Көздерін мойкаға әкеп таста ғой, короче. Қазір, короче, шыққаннан кейін көресің. Бұл көлік жуушы Иван. Ол неден есеңгіреп тұр? Оның шлангысы неден молынан ағып тұр? Машина дайын болады. 1, 2, 3. Ал, дайын. Бүгін қалада осы машинамен сопровождение ғой, короче. Ей, жаным, монстр. Оба! Қаладасың ғой, короче. Nothing can stop me, I'm all the way up. All the way up. Эфирдің басталуына 20 минут қалды, біз дайынбыз. Біздің стиль. Рекордтың қағазын алатын шығармын деп үміт бар. Қазір, в общем, рекорд қояды. Дайындалыңдар, иә? Ал жолда келаттым, маған кішкене тиіп кетті, мынау болмайтын нәрсе әңгіме айтпашы, брат. Брат, істеп берсейікші, хотя бы мына капоттарын хотя бы орнына кетіріп. Нормально ғой, 20-30 мың берейін, тастап кетейін, кетейік. Просто қалай болды, солай істеп берші, брат. Жолда жоқ қой енді, кесе, брат, 20-30 мың берейін. Жоқ, сен қарашы, брат, машинаның өзі. Нормально ғой мына. Бізде күнде жең, күнде той, ой, қалта толған тиын. Кім жеңеді екен? Құрметті достар, бір сағаттан соң эфир дайрегім істемей қалды. Резерв аккаунтпен анықтайтын боламын. Даған кіріңдер, но шартты ұмытпаңдар. История мен подпискамен 125 адамға тіркелу керек. Барлықтарыңа сәттілік, бір сағаттан соң. Добрый вечер, который конкурста участвует, Чабала! Менде бәрі жақсы дегенмен, көздерінде мұң. 38 секунд қалды, Черный дельфиннің В общем, эфирді шығып, кіріп, қатып жатыр, бірақ біз ойнадық, сонда да 30 секунд қалды, кетті. 9, 8, 3, 2, 1, стоп! Бұл шарттардың бәрі орындаған. Ассалаумағалейкум. Қызылордаға Черный дельфин бар. Құтты болсын, жеңімпаз. Қаншама еңбек, қаншама тер. Ал достар, прямой эфир бітті. Рекорд қойсақ та қоймасақ та $1000 ойнатам деген. Қазір ойнататын боламын. Главный рекорд емес. Главный кім сеніп қатысты. Барлықтарыңызға рахмет. Ендіден армандар орындалады. Біз әлі дәлелдейміз. Қандай қимыл мынау, не айтады мынау? $1000 құтты болсын. Инстаграмда сеть ұстамайды екен, WhatsApp'на шықты. Құтты болсын, $1000. Басқа сала, кім не десе. Енеден армандар орындалады. Қазір счетымызға салып жіберемін Каспиға. Хорошо? Жақсы. Көтерші досым көңілді. Бұл уақыт бізге берілді. Сыйласып мәңгі ерекше өткізсек деймін, өткізсек деймін өмірді. Сыйласып мәңгі ерекше мәңгі өткізсек. Сен шашыңды істетіп кел, сосын беремін конкретно. Нормально. О, ашылмай қалады. Қайырлы таң, жаным, қалайсың? Неге үнсіз ғана қарайсың? Сағындың ба мені? Мына жерден резко точкадан қателеспейсің ғой, короче, бүйтіп басып жібересің ғой. Кірді ма? Промахнулся, что ли? Промахнулся? Ой. Та менің машинам тұр. Ай, Айка, қарашы, еще номеріміз да бірдей. Мына что-то не то, мен жақсы көретін сияқты Айка. Да? Еліктейтін сияқты. Директті оқып отырсам, Айка сенен бұрын алды ғой номерді, бір нәрсе, сен кейін алдың ғой дейді. Мен мына номерді 2 жыл бұрын алдым ғой, бауырлар. Неғып шатасасыңдар? Ол кезде олардың маңқалары ағып жүрген кезде алғанмын ғой мен. Сразу сұрақ кетеді, анау мишка кімге деп. Бұл мишка сол тұрады солай машинада. Теріс қара. Отырсай ба? Нормально. Үйге апарып қоямын. Өзім мишкам ғой сол баяғы. В общем, мынау шашымды кішкене примерно бір аптадай осылай тұрады, осылай жүрем. Көрейік қалай болатынын. Қаншалықты сынатын десең. Потом обратно беріп алып тастаймын ғой, короче. А че, былай вообще болмай жатыр ма, никак па? Бүгін досым екеуміз пешком серуендеуге шықтық, короче. Қыздар, если что, машиналары бар қыздар болса, Абаян бойындасың ғой, короче, алып кетіңдер. Иә. Ақымақ пешком жігіттерің қалада. Иә. Мынандай паркте отырып, тамақ жегенге не жесін, ә, досым, иә? Ақымақ ұлдарың қарны ашты. Мына жер ағып кетті, досым, сүртші. Сүрт, жер ағып кетті, аха. А, нормально жүрсей. Короче, кайф, ас болсын. Соскамды жуып қойдым, міне. Сосочка болып тұр. Енді бұған ат қойсақ, че там, қалай болады екен? Бәрінің машиналарының аттары бар. Бізде бір нәрсе деп қояйық, бірақ андай бір